Теміртауда жұмбақ оқиға орын алды. Түнде ойын алаңдарын орнататын мердігер ұйымның жұмысшылары бір ауладан әткеншекті алып тастап, екіншісін апарып орнатқан. Мердігерлер мен қала шенділері бұған қандай жауап қатпақ, тілші біліп көрді. Түнгі сағат 11-де Теміртау тұрғындарының бірі 6 ай бұрын орнатылған әткеншектерді аулада бірнеше ер адам бұзып жатқанын байқаған. Ең қызығы жұмыс жасап тұрған әткеншек орнына бұзылған әткеншекті орнатып кеткен. Здравствуйте, почему ночью вы что-то где-то снимаете? Без проблем, я прошлый год здесь работал. Вот. Бракованы, услить. Я не знаю. На 7 неделю. Почему она в конце недели, а вы сейчас сняли? Кейін мердігерлер бұл әткеншектерді жақын маңдағы аулаға орнатқаны белгілі болды. Подрядчиктер келіп, осы установка жасағандар. Біздің качелияны алып, Сейфуллина 57 үйінің алдына апарып құрған. Олар не себептен олай істеген, бізге түсініксіз. Не люди? Адамдықтан безгендер тып-тыныш тұрған әткеншекті не шаруалар бар? Түнгі сағат 11-де кім жұмыс істейді? Бұл таза ұрлық. Іс қозғап жауапкершілікке тарту керек. Мердігер ұйымның басшысы күні бойы телефонын көтермейді. Әкімдік қызметкерлері де оған хабарласа алмауда. Олардың айтуынша мердігер тағы бір жыл кепілдік міндеттемелерін атқарады және жарамсыз әткеншектерді ауыстыруы керек. Біз оларды асықтырып отырдық, бірақ мынадай сұмдық жасайтындай қысым болған жоқ. Олар өз жұмыстарын сапалы атқару керек еді. Бір-біріне жабат, бірі басшысына сілтесе, бірі жұмыскерлерден көреді. Кәсіпкерлік бойынша сарапшылардың пікірінше жауапсыз мердігерлер бар, бірақ мемлекеттік тапсырыстардың барлық шарттарын орындайтындар да бар. Қалай болғанда да Искандер Қабидолланың айтуынша мердігер жаңа әткеншек орнатуға міндеттеледі. Жандос Бақытұлы, Данил Заславский, 5-ші арна.